Қайырлы қымбатты телекөрермендер, эфирде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы. Сіздермен бірге эфир тізгінде мен Айнұр Төлеуғалиқызы, алдымен аптадан көретіндеріңіз. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов жұмыс сапарымен Батыс Қазақстан облысына келді. Үкімет басшысы өңірдегі бірқатар кәсіпорынды, әлеуметтік және инфрақұрылымдық нысандарды аралады. Қазақстанда биологиялық қалдықтарды қайта өңдеу бойынша бірегей биогаз кешені таныстырылды. Білім және ғылым министрлігі мұғалімдердің біліктілігін анықтайтын тесттен бас тартпайды. Қымбатты телекөрермендер, апталық ақпар сараптамалық бағдарламасында жаңа айдар, алдымен сөз тізгінін елордалық әріптестерге береміз. Армысыз ардақты ағайын, Астана Ақпар айдарында осы аптада орын алған еліміздегі маңызды жаңалықтарды ұсынамыз. Енді президенттің туған туыстары билікке жақындатылмайды. Қоғам елбасы туралы заң жобасына өзгеріс енгізуді талап етіп отыр. Қажет пе? Үкімет Каспий құбыр консорциумында орын алған апаттан 150 миллиард теңгені жоғалтуы мүмкін. Бюджет шығыстары артып отыр. Үкімет тағы да ұлттық қорға қол жайды. Қазақстан әскері соғысқа дайын ба? Осы және басқа да маңызды жаңалықтар бойынша сараптамалық шолу ұсынамыз. Апта басы президент туралы конституциялық заңға өзгеріс енгізу жайындағы жаңалықпен басталды. Әділет министрлігі сәуір айының соңында парламентке президенттің өкілеттілігіне өзгерістер енгізетін заңды енгізбекші. Енді президенттің жақын туыстары мемлекеттік саяси қызметке келмейді. Самұрық-Қазына, Бәйтерек сияқты ұлттық компанияларды басқара алмайды. Бұл ұсынысты ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өзі ұсынған еді. Заңнамада жақын туыстарға ата-аналар, балалар, асырап алушылар, асырап алғандар, ата-анасы бөлек ағанылер мен апа-сіңілері, атасы, әжесі, немерелері жатады. Президенттің жақындары саяси лауазымдарға да маңайлай алмайтын болады. Оның ішінде дипломатиялық миссия да бар. Осы заң қабылданысымен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың күйеу баласы Теміртай Ізбастин Болгариядағы елшілік қызметінен кетуі керек. Еске сала кетейік, Тоқаевтың бұрынғы баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі парақшасында президенттің бұрынғы жұбайының офшорда ешқандай есепшоты жоғын, Қасым Жомарт Тоқаевтың шетелде жылжымайтын мүлкі тіркелмегенін хабарлаған болатын. Сондай-ақ Уәли мемлекет басшысының жалғыз ұлы 38 жаста Тимур Тоқаев кәсіпкерлікпен айналысады. Ол ешқандай мемлекеттік қызметте жұмыс істемеген деп жазған еді. Осылайша президенттің туысы болсам, тәуір қызметке топ ете қалам деген ұғымнан арылармыз деген үміт бар. Қаңтар трагедиясына дейін тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың көп туысы елде жоғары лауазымдарды иеленді. Ірі ұлттық компанияларда да жақындардың есімі белгілі болды. Алайда соңғы шайда бәрі өзгерді. Қаралы қаңтар қазақ қоғамын өзгертті. Назарбаевтың жақындары биліктен кетті. Елбасының өзі мемлекеттік істерге араласатын өкілеттіліктерінен айырылды. Қазір ол тұңғыш президент туралы заңмен қорғалады. Назарбаев мемлекеттік күзеттің қорғауында барлық дүние мүлкі сақталды. Оның және оның отбасының мүшелерін қылмыстық жауапкершілікке тартуға болмайды. Ал тұңғыш президент туралы заңға өзгеріс енгізу қажет пе? Әділет министрі президент пен парламенттен осындай ұсыныс түссе қарастырамыз деп отыр. Заңға өзгерістер енгізетін үш көзі бар. Президент, үкімет және парламент. Олардан сондай ұсыныстары болса, парламент сондай заңдарды күшін жоюма, өзгерістер енгізуіма сондай ол мәселені қарайды. Ол қашан болады екен, мен білмеймін. Ондай мәселені парламент қазір қарап жатқан жоқ. Меніңше енді бірінші президенттің жұмысы атқарған сол кезде ең ауыр кезеңдердегі жұмысын ешкім жоққа шығара алмайды ғой. Сол емес пе? Әрине кемшіліктер болды, қателіктер болды, сөз жоқ. Бірінші президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы туралы менің ойымша тек қана эмоционалды пікірде жүрген сияқты. Әлде белгілі бір саяси және тарихи дистанцияға жет сияқты. Болашақта шығу ықтимал, бірақ қазір приоритет деген бар, басымдық деген мәселе бар. Менің ойымша сол басымдық қазір ол осы конституциялық өзгерістермен сайлау, партия. Қазақстан Каспий мұнай құбырындағы апаттың салдарынан да миллиардтарды жоғалтпақ. Қаржы министрінің мәлімдеуінше, Қазақстан құбырда орын алған апат салдарынан 100-150 миллиард теңге жоғалтуы мүмкін. Оның айтуынша шығын сомасын әзірге нақты айту мүмкін емес. Бәрі құбыр жүйесінің қашан жөнделетініне және санкциялық шараларға байланысты. Будут ли дальше какие-то санкционные меры?
Одан әрі санкцияларға байланысты болады. Ал жалпы шығын мөлшері 100-150 миллиард теңгейде бағаланып отыр. Егер тезірек қалпына келсе, әрине аз болады. Жалпы Каспий құбыр арқылы ай сайын 4 миллион тоннадан аса мұнай экспортталады. Теңіз терминалында мұнай тиеу жұмыстары тоқтатылған болатын. Бұл Каспий құбыр желісі арқылы Қазақстан мұнайының 78% экспортталады. Еске сала кетейік, Каспий құбыр желісі консорциумында қолайсыз ауа райы салдарынан айлақтағы қондырғылардың бұзылғаны анықталды. Сол кезде энергетика министрі Болат Ақшолақов апаттан бюджетке шығын келмейді деп сендірген еді. 15 сәуір бұл ой бойынша болжам. Бұған енді біздер ауа райын, оған ешқандай бір гарантия беруге болмайды ғой. Тоқтауға да мәжбүр болды неге ауа райына байланысты. Бірақ жалпы негізі бүкіл құбырларын ауыстырып, оны бәрін аяқтады. Бұны одан кейін бұл құбырларды сумен толтырып, қандай тесігі бар болса, соны зерттеу керек. Сол үшін оған да қосымша жұмыс ол да істелінді. Апта ортасында 2022-2024 жылдарға арналған бюджет қайта нақтыланды. Парламенттің төменгі палатасының сүзгісінен өткен бюджет шығыстары 2022 жылға 15,9 триллион теңге, 2023 жылға 15,6 триллион теңге, ал 2024 жылға 16 триллион теңгені құрап отыр. Үкімет түбі жоқ ұлттық қордан кепілдендірілген трансферт мөлшерін 4 триллион теңгеге дейін ұлғайтуды қарастырған. Экономика министрлігі мәліметінше ұлттық қорда қазір шамамен 56 миллиард доллар бар. Қор әубаста болашақтың еншісі деп ашылған еді. Оған мұнайдан түскен ақша құйылады. Мәжілісмен Азат Перуашев бюджетті жоспарлауда ұлттық қорға ауыз ашпай, квазимемлекеттік сектордың табысы толық қолданылмай отыр деп ашуланды. Соңғы 10 жылда квазисекторға 34 миллиард доллардан астам қаржы бөлінген. Сосында болар көптеген ұлттық компаниялар кәсіпорындарды жаңартуға қызығушылық танытпай отыр. Сегодняшний документ предусматривает, что от нацфонда остается менее 32% ВВП. Ұлттық қорда жалпы ішкі өнімнің 32% ғана қалды. Яғни мұның қайтарымыз жоқ. Ақжолдықтар мемлекеттің сыртқы қарызы мен ұлттық қордың шығынының өсіп жатқаны туралы талай айтты. Үкімет квазимемлекеттік сектордың табысын толық қолданбай отыр. Тіпті қоғам мен парламенттен олардың табысын жасырады. Президент үкіметке квазисектордың кірісін толық қолдануды айтқан болатын. Бірақ үкімет ұлттық компаниялардың табысын 100% пайдаланбай, 1,5% ғана игеріп жатыр. Ал сенат депутаты Бақтиярұлының пікірінше геосаяси ахуал шығып тұрғанда ұлттық қордан қаржы тартуға мәжбүрміз. Ұлттық қор былайша айтқанда бір қиын кезеңде де елге бір қиын кезеңде түскен кезде пайдаланатын қор ғой. Сондықтан да қазір мына пандемиядан кейінгі уақыт бар, мына қала берді енді қазіргі мына әлемдік геосаяси саясат бар. Сондықтан да ұлттық қордан да қазір шамалы қаржы алуға мәжбүр. Осылайша биыл бюджет шығысы 2,7 триллион теңгеге артты. Қазынадан күштік құрылымдарды қаржыландыруға 2,2 триллион теңге қарастырылып отыр. Бұл да қаңтар оқиғалары көрсеткенде енді ел әскерін күшейту қолға алынбақ. Жалпы геосаяси ахуалды ескерсе, Қазақстанның армиясы бетін аулақ қылсын әрине соғысқа дайын ба деген сұрақ туады. Я бы хотел бы сказать, что народ Казахстана может спать спокойно. Есть проблемы, проблемы решаются. Қазақстан халқының ұйқысы тыныш болсын. Проблема бар, ол шешіліп жатыр. Мен мына жерде көйлегімді жыртып айтып жатқан жоқпын. Мен Қазақстан қарулы күштері халық алдындағы аумақтық тұтастықты сақтаудағы өз міндетін орындауға дайын екенін айтқым келеді. Дегенмен депутаттар қазақстандық әскердің бүгінгі күйі нашар деген баға беріп отыр. Сондықтан да армияның кемшіліктері көп. Әлде де армияны жасақтауымыз керек енді бір кемшілік екі жарылыс болды ғой соңғы 3-4 жылдың көлемінде. Сондықтан да армияда проблемалар жеткілікті. Өткен жылы мемлекет басшысының тапсырмасымен балаларды жаппай спортқа, шығармашылық үйірмелерге баулу жұмысы бастау алды. Осылайша балаларға үйірмелерге тегін қатысуға мүмкіндік берілді. Әрбір облыс бала санына қарай жергілікті бюджеттен жекеменшік спорт үйірмелеріне қаражат та құйды. Алайда балаларын тегін үйірмеге беріп бастаған ата-аналардың қуанышы көпке созылмады. Себебі әкімдіктер арт спорт бағдарламасы бойынша қаржыландыруды тоқтатып жатыр. Апта соңында елордада ата-аналар, кәсіпкерлер мен педагогтардан құралған наразы топ қала әкімдігінің алдына келіп, арт спорт бағдарламасын қаржыландыруды тоқтатпауды талап етті. Кей ата-аналар баланың қабілетті болса да, көбісі қазіргі заманда енді қалтасына көп қарайды. Потому что енді киім-кешектің өзі жаңағы бәрі қымбат қой, қымбатшылық заманда. Әрине, ата-аналарға, ата-анаға өте қиын болады енді бұл. Қаншама бала бастады да аяқталмай қалды. Сонысы бізге кішкене кезелтеді да, басын бастағаннан кейін аяқтаған дұрыс қой әр нәрсені. Проблема апрель айында ақша болмайды дейді, берілмейді дейді, бюджетте ақша жоқ дейді. Сол проблема болып тұр бізге енді. Ата-аналарға не айтатынымызды білмейміз. Нұр-Сұлтан қаласының әкімдігі болса, мәслихаттың шешімін күтіп отырмыз деп ақталды.
қаржыландыру қазір жүріп атыр. Жылдың басында бюджетті утверждайтын кезде берген қаржы қазір жүріп атыр. Бірақ ол қаржы жылдың соңына шейін жетпейді. Сол үшін біз бюджеттік өтінім дайындап, қазір мәслихатқа келесі сессияға беріп жатырмыз. Кәсіпкерлердің көбісі несие алып үйірмелер ашты. Егер бұл қаржыландыру тоқтатылса, балалармен бірге осы бизнеске қаржы құйған кәсіпкерлер де зардап шегеді. Ал бұның арты 40 мың жас маманның жұмыссыз қалуына әкеп соғады. Артспорт бағдарламасымен қазір еліміз бойынша 506 мың бала қамтылған. Бұған кәсіпкерлерді, ата-аналарды, педагогтарды қосқанда миллионға жуықтайды. Яғни дәл қазір миллион адам әкімдіктердің осы істе салғырты танытып отырғанына наразы. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, Астана Ақпары. Келесі кездескенше. Батыс Қазақстан облысына Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов іссапармен келді. Үкімет басшысы өңірдегі бірқатар кәсіпорында әлеуметтік және инфрақұрылымдық нысандарды аралады. Күні кеше мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке және Батыс Қазақстан облысының әкімдігіне өңірдегі жолдарды жөндеу бойынша барлық қажетті шараларды дереу қабылдауды тапсырды. Осыған байланысты үкімет басшысы бірінші кезекте 94 мың тұрғыны бар 50 елді мекенді байланыстырып отырған Подстёпное-Федоровка Ресей Федерациясының шекарасы автожолының учаскесіне барды. Жол Қарашығанақ кен орындарына дейін жетеді және Ресейге транзиттік дәліз болып отыр. Бұдан кейін премьер-министр өсімдік майы мен күнжара өндіретін кәсіпорын Пойма май комбинаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне жол тартты. Зауытта 135 адам жұмыс істейді. Оның өнімі тек Батыс Қазақстан ғана емес, сонымен қатар көршілес облыстарды қамтып отыр. Сондай-ақ Түркіменстан, Өзбекстан, Ауғанстан, Тәжікстан және Ресейде де сұранысқа ие. 2,8 миллиард теңге мемлекеттік қолдау алған кәсіпорын айналым схемасы арқылы бағаны тұрақтандыру саясатын іске асыруға белсенді қатысуда. Соның арқасында өсімдік майының бағасы айтарлықтай төмендеді. Жұмыс сапарының келесі нысаны 3 ауысыммен оқытуды жою шаралары аясында іске қосылған 300 оқушыға арналған нөмірі 18-ші мектеп бөбекжай балабақша кешені болды. Премьер-министр білімді ұлттық жобасында білім берудің қолжетімділігі мен сапасын қамтамасыз ету үшін қажетті шаралар көзделгендігін атап өтті. 2021 жылы 534 балабақша ашылды. 2022 жылы 138 мектептің құрылысына бюджеттен 104 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде Батыс Қазақстан облысында 6 мектепке 1,9 миллиард теңге қаржы қарастырылды. Одан бөлек 2022 жылы республикада 1000 мектеп, оның ішінде Батыс Қазақстан облысында 63 мектеп жаңғыртылды. Батыс Қазақстан облысына Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов келді. Үкімет басшысы алдымен Подстёпное-Федоровка Ресей Федерациясы шекарасы бағытындағы жол құрылысымен танысты. Биыл автожолды жаңғырту жұмыстары басталады. Ал алдағы жылы Жәнібек-Қазталовка Сайқын жол жөндеу жұмыстары толықтай аяқталу жоспары бар. Биылдан бастап, көктемден бастап сол бағаның мәселесін қайтадан қарастырдық. Жолына тасты өздеріңіз білесіздер, Ақтөбеден әкелінеді көбінесе. Сол Ақтөбеден шығатын тас темір жолмен Ресейдің территориясы арқылы өтеді. Сол мәселелерді біз талқылап, Қазақстан темір жолымен қоса талқылап, бәрін сол мәселелерді қазір шештік. Вагон мәселесі ақырында қозғалды. Биылғы жылы 248 шақырымның 113 шақырымын халыққа беруге тиістіміз. Келесі жылға қалғанын ақшасын бәрін қарастырып жатырмыз. Келесі жылы сол барлық 248 километрді халыққа тапсырысқа беруге жоспарлап отырмыз. Айта кетейік, Теректі мен Бөрлі ауданын байланыстыратын автожол ұзындығы 144 шақырымды құрайды. Өткен ғасырдың 70-80 жылдары салынған автожол әбден тозған. 15 шақырым бөлігінде мүлдем қатты жамылғы жоқ. Жолдың бойында 50 елді мекен орналасқан. Стратегиялық тұрғыдан маңызды жоба. Себебі осы автожол арқылы жолаушылар Орал мен Ақсай қалаларына қатынайды. Қарашығанақ кен орнына баратын жұмысшылар үшін де маңызы ерекше. Биыл бұл жұмыстарға 15 миллиард теңге қаражат қаралған. Техникалық мүмкіндіктерді барынша жұмысқа пайдалану қажеттігін ескертті үкімет басшысы. Қажет болған жағдайда қосымша қаражат бөлінетінін де атап өтті. Үш жыл бұрыннан басталған жобалар, бірақ та қаржыландыру мәселесінен бітпей жатқан жолда. Сондықтан биыл 15 миллиард теңге қаралған, бірақ техникалық мүмкіндік бар болса, оны жұмысты тездету керек, қосымша қаражатты біз табамыз. Ал мынау жаңағы Подстёпка және Ресей шекарасы
арасындағы республикалық жолға біз мынау бюджет нақтылаған кезде арнайы 6 миллиард теңгені бөлдік. Енді барлық жұмыстар Қазақстан жол бастады. Қазір Қарачанов петролеммен сөйлесеміз және республикалық бюджеттен жетпеген ақшаны тағы да қосымша бөлеміз. Қазір Қазавтожол мекемесі жол жөндеу жұмыстарын бастап кеткен. Үкімет басшысы облыс әкімдігіне индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігімен бірлесіп, бұл мәселені бақылауда ұстап, қаражаттың тиімді игерілуін қамтамасыз етуді тапсырды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК ақпарат телеарнасы. Одан кейін Әлихан Смайлов Орал жылжай кешені жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметімен танысты. Оның жобалық қуаты жылына 3000 тонна қияр мен қызанақты құрайды. Кәсіпорын Қазагро акционерлік қоғамы желісі бойынша 5 миллиард теңге мемлекеттік қолдаудың арқасында іске қосылды. Нәтижесінде өңірде жылжай өнімдерін өндіру екі есеге артты. Одан кейін премьер-министр Кван жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жиһаз фабрикасына барды. Оның өнімдері Қазақстан ішінде де сыртқы нарықта да атап айтқанда Армения мен Қазақстанда сұранысқа ие. Осы орайда арнайы дайындалған сюжетке назар аударыңыздар. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов Орал жылжай комбинатының жұмысымен танысты. Кәсіпорын Қазагро ұлттық басқарушы холдингі акционерлік қоғамы желісі бойынша 5 миллиард теңге мемлекеттік қолдаудың арқасында іске қосылды. Соның нәтижесінде өңірде жылжай өнімдерін өндіру екі есеге артты. Кәсіпорын 2020 жылы 2000 тонна өнім шығарған. Қазіргі уақытта күніне 5 тонна қияр мен 700 келі қызанақ шығаруда. Көршілес Ресей мемлекетінің облыстарын қамтамасыз еттік. Мемлекеттік қолдаудан бізге жер тарапынан көмек көрсетілді, жер бөлінді және де на ЛЭП, то есть свет жөнінен көмек берді бізге, свет тартып берді осы мекемеге. Және де манағыдай агрокредитный корпорациядан 8% мөлшерінде кредит алды. Жылжай кешен толықтай қуатына енген кезде бұл жерде қосымша жұмыс орны ашылып, тағы 100-ден аса адам жұмыспен қамтылмақ. Сонымен қатар жылына 3000 тонна қияр мен қызанақ өсіруге қауқарлы. Қазірдің өзінде жылжайдан жиналған өнім республиканың 8 өңіріне тасымалдануда. Сұраныс өте жоғары көрінеді. Бұдан бөлек үкімет басшысының назарына облыста өндірілетін ауыл шаруашылығы өнімдері ұсынылды. Кәсіпорын жетекшілері азық-түлік өндірісіне ұдайы сұраныстың бар екенін айтты. Ширение болады. 7000 тоннадан 12000 тонна. Қандай проблемалар бар? Проблема баға, сырьон бағасы өсіп кетті. Қанша пайызға қымбаттаттыңыздар өнімді осыған байланысты? Бізде қазір 10% деді. Көкөністермен қамтамасыз ету мәселелерінде жылжай кешендері маңызды рөл атқарады. Сондықтан біз олардың санын арттыруға мүдделіміз. Бұл үшін жылжай салуға және оны күтіп ұстауға кететін шығындарды субсидиялауға айтарлықтай қаражат бөлінеді. Бұл жерде еліміздің батысындағы ірі кәсіпорындардың бірі Орал жылжай комбинаты жұмысы маңызды екенін жеткізгім келеді. Тек өз аймағымыздың ғана емес, сонымен қатар көрші өңірлердің нарығына шығу үшін де күш салу қажет. Бұл бағыттағы әлеует зор деп атап өтті Әлихан Смайлов. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК ақпарат телеарнасы. Қазақстанда биологиялық қалдықтарды қайта өңдеу бойынша бірегей биогаз кешені таныстырылды. Ол ірі қара малдың қалдықтарын тыңайтқыштармен энергия айналдырып, биотыңайтқыштар алу және электр қуатын үнемдеу арқылы фермерлердің жұмыс істеу тиімділігін арттырады. Бұл өз кезегінде экологиялық мәселелерді шешеді дейді жоба авторлары. Бір құрылғы арқылы тәулігіне 16 тонна биотыңайтқыш және 30 куб биометан шығарылады. Сондай ақ газдың көмегімен электр энергиясын үнемдеуге болады. Жобаның тағы бір ерекшелігі оның қолжетімділігі. Себебі кешенге қажетті материалдардың 80% өз елімізде жасалған. Алматы облысы Елтай елді мекенде ашылатын мобильді автоматтандырылған биогаз кешені ауыл шаруашылығын дамытуға ғана емес, экологиялық тазартуына да өз үлесін қосады. Өйткені малдың биоқалдықтарынан бөлінетін метан ауаның ластануына әкеп соғады. Сондай ақ соңғы уақыттары қолданып жүрген химиялық тыңайтқыштар жердің құнарлығын құртады дейді мамандар. Бірегей кешен Алматы облысы Қарасай ауданында орналасқан. Өндірілген энергия жылыту қондырғыларының жұмысы үшін қолданылады. Бұл жаңашылдық мал шаруашылығымен айналысатындардың шығынын айтарлықтай үнемдеуге көмектеседі. Кешен тәулігіне 16 тоннаға дейін биомасса өңдеуге қауқарлы 8 реактордан тұрады. Бұл негізі мына малдың жаңағы несін қалдықтарын, биоқалдықтарын өңдеп және бұл биоқалдықтардан газ және биотыңайтқыш өндіру жұмысын атқарады.
Бірінші реактордың құрылысы аяқталған, алғашқы биотыңайтқыштарды шығару үшін 18 күн уақыт қажет. Барлығы электронды түрде басқарылады. Жабдықталуы жағынан шетелдік аналогтардан артық болмаса кем түспейді. Енді бұл жобаның мақсаты негізгі өнім биологиялық тыңайтқыштар. Енді тағы қосымша өніміз жаңдай биогаз. Биогаз екеуісте жаңдай стратегиялық өнімдер қатарына жатады, өздеріңіз білесіздер. Кешен жақын маңайдағы жылыжайлардағы жылумен тыңайтқыштардың жетіспеушілігі мәселесін шеше алады. Оның үстіне химиялық тыңайтқыштармен салыстырғанда экологиялық таза және пайдасы айтарлықтай көп. Бұл үлкен үміт күттірерлік жоба. Жыл сайын жердің құнарлығы төмендеп барады. Бұл жоба сол проблеманы шешеді деген үміттемін. Экологиялық таза тыңайтқыштарды шығару біздің экономикамыздың маңызды аспектілерінің бірі болып табылады. Нысанның 80% Қазақстанда өндірілетін құрылғылардан салынған. Бұл шетелдік құрылғыларға деген технологиялық тәуелділікті болдырмайды. Оның үстіне экологиялық проблемалардың шешімі табылды деуге болады. Қазақстанда жыл сайын шамамен 5 миллион тонна қалдықтар жиналады. Олардың тек 15% қайта өңдеуге жіберіледі. Қалған 85% қоқыс полигондарында өртеліп, экологияға орасан зор зиян келтіреді. Аталмыш жоба жасыл экономика және қайта жаңартылатын энергия көздері жобасының талаптарына сай келеді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Апталық ақпар сараптамалық бағдарламасын одан әрі қарай жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысында 10 миллиард теңгенің ғимараты қаңырап бос тұр. Оралда 4-ші жыл қатарынан тергеу изоляторының құрылысы тоқтап тұр. Өткен жылы нысанды медициналық мекемеге береді деген жоспар көпшілікке мәлім болды. Бірақ әзірге нысанның тағдырына қатысты түпкілікті шешім қабылданған жоқ. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті нысанның құрылысы 2013 жылы басталған атап өтті. Тұтқындар Орал қаласының дәл ортасында орналасқан уақытша ұстау изоляторының жаңа тергеу изоляторының ауыстырылуы керек еді. Қазіргі тергеу изоляторы апатты жағдайда тұр. Ғимарат 19 ғасырда Екатерина II жарлығымен салынған. Тергеу изоляторын салу кезінде құрылыс нормаларын бұзу дерегі анықталды. Нысанның 70% жұмысы аяқталған. Қазіргі уақытта ғимарат Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің қарамағына берілді. 2018 жылдан бері құрылыс жұмыстары тоқтап тұр. Жобаның жалпы сомасы 10 миллиард теңге. Толығырақ алдағы сюжетте. Шамамен ғимаратқа бөлінген қаражаттың 60% игерілген. Жоба бойынша құрылысқа пайдаланылған кірпіш талаптарға сай келмеу себепті жұмыстар тоқтатылыпты. Нысан облыстық әкімдіктің бақылауына өткен. Айта кеткен жөн, өткен жылы бұл тергеу абақтысы денсаулық сақтау саласына қажетті мекемеге айналуы мүмкін екені хабарланған еді. Яғни бұл қандай ғимарат болады? Былтырғы жылдары мүмкін кардиодиспансер немесе емхана деген сияқты ұсыныстар келіп түскен болатын. Әзірге инвестормен табылса, сол инвестормен келіссөздер жүргізілу нәтижесінде нақтыланады. Денсаулық сақтау басқармасының өкілдері түзету мекемесінің мүлде емдеу орнына айналмайтынын айтып, мәлімдемені қысқа қайырды. Бұл ғимаратты емдеу орнына айналдыру жоспары жоқ. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті нысанның құрылысы 2013 жылы басталғанын айтты. Қазір Орал шаһарының қақ ортасында орналасқан уақытша ұстау изоляторы әбден ескірген. 19 ғасырда салынған ғимарат апатты жағдайда тұр. В ходе строительства допущены нарушения. Тергеу изоляторы көне ғимараттың бірі. Бұл жоба қарастырылғанға дейін оның апатты екені белгілі болды. Жаңа ғимарат керек. Өткені түзету мекемесі күндердің бір күні құлауы мүмкін. Аяқсыз қалған ғимаратты өзге салаға пайдалану үшін бүгінгі таңда инвестор іздестірілуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Эфирде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы, одан әрі қарай қажылық шолу айдарына кезек береміз. Алтын құймалар Алматы, Атырау және Елордада көп сатылады. Наурыз айында екінші деңгейлі банктер мен жекеленген банктік емес айырбастау пункттері жалпы салмағы 167,2 килограмм болатын 8269 құйма сатты. Бұл 2021 жылдың сәйкес осы кезеңмен салыстырғанда 300-ге көп, деп хабарлайды Қазақпарат агенттігі Ұлттық банкке сілтеме жасап. Сатылымның ұлғаюына халықтың алтынға инвестиция құйуға қызығушылығы артқанын ықпал етіп отыр. Себебі қаржы нарығындағы белгісіздік және валюта бағамы құбылмалы болып тұрған шақта көпшілік бұған жинақтарының сақталуын қамтамасыз етудің баламалы құралы ретінде қарайды. Яғни
ұлттық банк осындай мәлімдеме жасап отыр. Халыққа тазартылған алтын құймаларды сату және сатып алу бағдарламасын ұлттық банк 2017 жылы іске қосқан болатын. Бағдарлама қолға алынғалы жалпы салмағы 3 тоннаға жуық 87531 алтын құйма сатылыпты. Франция Евроодаққа Ресей мұнайын импортын шектеу ұсынысын қолдайды. Бұл туралы Франция экономика және қаржы министрі Брюно Ле Мер мәліметті. Франция министрі Евро 1 радиостанциясына берген сұхбатында Ресей мұнайында эмбарго Евроодақ деңгейінде әзірленіп жатқан және Франция бұл бастаманы қолдайтынын айтты. Таяу аптада европалық серіктестерімізді Ресей мұнай импортын тоқтатуға көндіреміз деді мэр. Европа істері жөніндегі мемлекеттік хатшы Клемен Бон Францияның Ресей мұнайына сондай-ақ Ресей газына қатысты санкциялар бойынша ұсыныстарын қолдайтынында растап өтті. Бұл туралы француз дипломаты жергілікті қоғамдық сенат арнасында айтып берді. Осы аптада тағы шетелдік валюта доллар қымбаттай бастады. Қор биржасында доллар тағы да сәл қымбаттай түсті. Кассия қор нарығындағы күндізгі сауда қорытындысы бойынша доллар бағамы 12 тиынға қымбаттады. Бірақ ақш долларының орташа бағамы 444 теңге болды. Ұлттық банктің 22 сәуірдегі ресми бағамы 1 долларға 444 теңге 3 тиын болды. Ал курс кезет мәліметінше қазіргі уақытта Алматының ақша айырбастау пункттерінде доллардың сатып алу бағамы 445-25 теңге, ал сатып алу 448-70 теңге. Ал Нұрсұлтан қаласы бойынша сату бағамы 445-34 теңгеден болса, сатып алу құны 447-27 теңге болып отыр. Елімізде құрылыс материалдарын өндіру көлемі артып келеді, бірақ құрылыс заттарының бағасы бәрібір қымбат. Неге? Статистикалық мәліметтерге ден қойсақ, 2022 жылдың наурызында елімізде жаңадан салынған тұрғын үйдің құны ақпан аймен салыстырғанда бірде 5.5%-ке қымбаттап отыр. Ал 2021 жылдың наурызына қарағанда 23%-ға өсім бар. Бүгінде тұрғын үйдің 1 шаршы метрінің орташа бағамы 408-95 мың теңге төңірегінде. Екінші деңгейдегі нарықтағы жылжымайтын мүлік бағасы 1 айда 4-6%-ке, 1 жылда 27-7%-ке өскен. Мұндағы шаршы метрдің орташа құны 451-3 мың теңге шамасында. Сарапшылардың айтуынша жылжымайтын мүлік нарығындағы бағаның өсуіне теңгенің күрт құлдырауы және құрылыс материалдарының қымбаттауы қатты әсер еткен. Ашық көздердегі ресми мәліметтерге жүгінсек, Қазақстанда өндірілетін негізгі тауарлардың арасында бағасы 1 айда шамамен 4%-ке дейін, 1 жылда 32-9%-ке дейін өскен құрылыс материалдары бар. Ұлттық статистика бюросының дерегінше, 1 айда ертінділер және қатырма қоспаларды 3-6%-ке, қабырға блоктары 2-6%-ке, қара металдан жасалған конструкциялар 2-4%-ке қымбаттаған. Ал 1 жылдың ішінде барынша қымбаттаған тауарлар қара металдан жасалған конструкциялар. Темірбетон шпалдар, силикат және кож кірпіштер, ертінділер және қатырма қоспалары, қабырға блоктары. Банк Центр Кредит Альфа-Банк Қазақстанды сатып алады. Бұл туралы Альфа-Банктың Facebook парақшасында жарияланды. Альфа-Банк акционерлік қоғамы және Банк Центр Кредит акционерлік қоғамы арасында Қазақстандағы Альфа-Банкты сатып алу туралы келісімге қол жеткізілді. Банк Центр Кредит 100% жай акцияларды сатып алып, Альфа-Банк Қазақстанның жаңа акционерлі болады. Альфа-банк акционерлік қоғамы акционерлер құрамынан толықта шығып, директорлар кеңесінен өз өкілдігін қайтарады. Мәміле заңды аяқталғаннан кейін банк Центр Кредит банктың ребердингін жүргізеді. Қабылданған шаралар банктың ақш пен бірқатар басқа елдердің санкциялар тізімінен шығуына ықпал етеді. Осылайша бұл жеке және заңды тұлғаларға арналған банктің қызметтерінің толық спектрі бар, толық қазақстандық банк құқығына ие болады. Сонымен қатар Центр Кредит депозиттер алдындағы барлық міндеттемелерді орындау үшін өз қаражаты есебінен қосымша өтімділікпен банкты қолдауға. Сол арқылы клиенттер үшін қалыптасқан жағдайды жедел шешуге дайын делінген хабарламада. Ақтөбе облысындағы ауыл тұрғындары 5 жыл бойы жаңа мектепке қол жеткізе алмай келеді. Темір көпір станциясының тұрғындарының айтуынша балалар ескі теміржол вокзалының ғимаратында білім алуға мәжбүр.
Апатты мектепте оқып жатқан Ақтөбе облысындағы Темір-Көпір ауылының тұрғындары балаларын мектепке жіберуден бас тартып отыр. Себебі көмірмен жағылатын ғимарат тағда өртеніп кете жаздаған. Саманнан салынған білім ошағында 60 үйлі ауылдың 26 баласы оқиды. Басқалары өзге елді мекендерге қатынауға мәжбүр. Жаңа ғимарат салынып береміз деген жергілікті билік уәдесін орындамады дейді облыс орталығына әдейі келген ауыл тұрғындары. Тұрғындармен облыс әкімінің орынбасары кездесті. Оның айтуынша жаңа мектептің жобалық сметалық құжаттары қайта рәсімделіп жатыр. Себебі бұрынғысының мерзімі өткен, әрі қосымша қаржы қарастыруды талап етеді. Ал жаңа ғимарат салғанша балаларды уақытша орналастыру үшін 3 миллион теңге тұрғын үй сатып алынған. Бірақ ол да апатты жағдайда көрінеді. Жауаптар болса, басқа ыңғайлы нысан жоғын алға тартады. Толығырақ ақтөбелік әріптесімнің бейнеүзігінде. Темір-Көпір станциясының тұрғындары облыс әкімімен кездесу үшін 3 сағат бойы жырым-жырым жолдар арқылы жеткен. Басты мақсаттары жағдайы мүшкіл білім ордасының проблемасын жеткізу. Ауыл тұрғындардың айтуынша жанжалдан кейін шенеуніктер кішігірім үйді мектеп ретінде сатып алған. Бірақ оның жағдайы нашар. Адамдар енді балаларды бір ескі ғимараттан екіншісіне ауыстырудан бас тартып отыр. Тіпті дүйсенбіден бастап көрші ауылдағы интернатта оқитын жоғарғы сыныптағы балаларын үйде қалдырамыз деп бекініп отыр. Кеше барған жоқ, бүгін барған жоқ мінекей. Себебі апат жағдайда ата-аналар баласын беруге қорқады. Ата-ана құлайды деп. Самандар шөгіп жатыр, қабырғасы сөгіліп жатыр. Төбесі желпілдеп тұр, есігі селкілдеп тұр. Оған кім жібергісі келеді? Ол мектепке мен өз басым жібермеймін. Осы тұрғанда мен үш балам бар, соның ішінде оқитын. Мен баламды жібермеймін болды. Потому что от жағат әлі атапетелін сезу біткен жоқ, от жағат, от тартпайды. От тартпайды ол, қазір түтін не жоқ қой жел. Ыс шығады, уланып қалады балдар бір. Төбесі құлайын деп тұр екі. Ана төбе деген уже көгерсін несінен айтып отыр ғой. Толып тұр іші, толып тұр. Ана бір күні төбесіне түседі, опырылып болды. Темір-Көпір станциясында балалардың қандай жағдайда білім алып жатырғанын бір ай бұрын көрсеткен болатынбыз. Бұрынғы теміржол вокзалының ескі ғимараты көз алдымызда құлап жатты. Ал сыныптағы ақауы бар пештің салдарынан өрт шыққан еді. Ауыл тұрғындары бірнеше рет аудандық және облыстық билікке барып жолығыпты. 2017 жылы жоба тоқтап, 5 жыл бойы адамдар жаңа мектепті күтіп келеді. Мен любой нәрсені болатын нәрсені болады деймін, болмайтын нәрсені болмайды деймін. Ол аспаннан келіп, сырттан келіп мектепті біздерге салып бермейді. Салатын болсақ, біз өзіміз саламыз. Көздерін көріп отырсыңдар, уақыт талап етеді. Мен енді өзім қазір бақылауға алайын, бірақ мектеп келесі жылсыз болмайды. Ақтөбе облысының әкімдігінде хабарлағанда ертең ауданға арнайы жұмыс тобы барады. 60 орындық мектеп қазынаның қалтасын шамамен 400 миллион теңгеге қақпақ. Мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін бюджеттік өтінім облыстық мәслихат сессиясында бекітіледі. Бір сөзбен айтқанда Темір-Көпір станциясының оқушылары жаңа порталарға келесі жылдың қыркүйегінен ерте отырмайды. Мейірман Нұрманұлы, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК-42 телеарнасы, Ақтөбеден. Ақтөбе облысынан одан ары қарай жаңалықтармен жалғастырамыз. Енді бір топ ақтөбелік тұрғындар үлескерге алданып, жоғары биліктен көмек сұрайды. Ақтөбеде құрылыс компаниясына оңбай алдандық деген бір топ салымшы наразылыққа шықты. Олар осыдан 2 жыл бұрын Каспи Групп деп аталатын ақтаулық компанияның жер жарған жарнамасына сеніп, пәтер алу үшін миллиондаған ақшаларын салып жібергендерін айтады. Қолдарындағы келісімшарт бойынша компания 5 қабатты 45 пәтерлік үйді осы жылдың басында тапсыру керек еді. Бірақ жиналғандар құрылыс компаниясы бүгінгі күнге дейін үйдің тіпті бір қабатында көтермегенін айтып отыр. Компанияның құрылтайшылары сондай ақ жобалаушы құрылтайшылар туралы мәліметтерге назар аударған жөн. Бұған қоса құзырлы органдардың лицензиясының болуы, онда құрылыс жүргізу үшін жеке тұлғалардың ақшалай қаражатын тарту рұқсаты көрсетілуі тиіс. Компанияның құрылыс жүргізетін жерге құқығын растайтын құжаттар, мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының нысанды салуға рұқсатының болуы, сонымен қатар құрылыстың аяқталу кезеңдері мен оның басталу мерзімдері туралы мәліметтер. Салушының жосықсыз салушылар тізімінде бар жоғын тексеру қажет. Ел аумағында прокуратурамен бірлесіп жүргізген мониторинг кезінде үлескерлердің ақшасына заңсыз алданған 46 құрылыс компаниясының бар екені анықталып отыр. Бүгінгі таңда оларды іздестіру жұмыстары жүргізілуде.
Миллиондарын санап беріп, ақыры сан соғып қалған ақтөбеліктерге уәде бойынша міне мына жерде келбеті келіскен бес қабатты әдемі үй салынып берілуі керек болған. Алайда екі жылдан бері үйдің бірінші қабаты да бітпепті. Ал қолдарында келісім шарт бола тұра үйсіз, ақшасыз далада қалған салымшылар құрылыс компаниясы әу бастан баспананы салуды ойламаған дейді. Жиналғандар қазір 45 салымшыны бірдей алдаған компанияның құйтырғы әрекеттері де әшкере болып жатқанын айтады. Айтуларынша 4 пәтерді бір емес 2 адамға сатып жіберді. Менің сатып алған бір бөлмелі пәтерім тағы бір адамға сатылып кеткенін білдім. Сонда қалай, бір пәтерге екі қожайын болама? Мен енді қорқып отырмын. Пәтерді армандап та отырған жоқпын қазір. Маған ақшамды қайтарсын. Я уже о квартире не мечтаю. Бізді осы күнге дейін құрғақ уәдемен алдап келді. Пандемияның сылтауратты басында, кейін 2021 жылдың күзінде қозғалды. Инстаграм арқылы құрылысты бастағандай болып көрсетіп отырды. Біз қуандық, кейін қайта құрылыс тұрып қалды. Алдандық деген салымшылардың айтуынша, жақында өздері келісімшарт жасасқан құрылыс компаниясының бас директоры қайтыс болған. Енді салған ақшаларын қайда барып, кімнен даулайтындарын да білмейді. Ал бес қабатты үйді тұрғызуға жер бөліп берген әкімдіктегілер болса, бұл мәселені салымшылар мен компания өзара шешуі керек деп отыр. Салымшыларға тоқтап қалған құрылысты өздері инвестор тауып жалғастыруға болады деп айда аспандан бірақ шығарды. Бұл іс деген азаматтық құқықтық ретінде сотта қаралуы керек. Олар енді біз жақтан еш әрекет болмайды. Енді олар өздері застройщикті тауып алса, ол кезде ешкім оларға қарсы болмайды. Салымшылардың айтуынша 45 пәтерді әдемі жарнамамен сатқан құрылыс компаниясы ақтөбеліктерден 300 миллион теңгеден астам қаржы жинап алған. Енді олар компанияның үстінен прокуратура мен сотқа арызданбақ. Мейірман Нұрманұлы, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Карабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Білім және ғылым министрлігі мұғалімдердің біліктілігін анықтайтын тесттен бас тартпайтын болды. Бұл жайында білім министрі Асхат Аймағамбетов журналистер тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Еске сала кетейік, 14 сәуірде Алматыдағы жекеменшік мектептердің бірінде жұмыс істеген 1973 жылғы туған мұғалім тестілеу кезінде қайтыс болды. Ер адам гипертониялық ауруына байланысты емханада есепте тұрған. Қазіргі уақытта сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Осы қайғылы оқиғадан соң мұғалімдер қауымы біліктілік тестін алып тастауды сұраған еді. Алайда білім министрі педагогтардың білімін анықтайтын тесттен бас тартпайтынын мәлімдеді. Толығырақ елордалық тілшіміз Әселім Қалкен баяндап берсін. Қазақстандық мұғалімдер біліктілік тестін 2018 жылдан бері тапсырып келеді. Бекітілген санатына байланысты 230 мыңнан астам адам жыл сайын жалақының 30-50% мөлшерінде қосымша төлемдерін алады. Яғни, ұстаз біліктілігін дәлелдей алса, жалақысы өседі. Білім министрінің айтуынша, аталмыш тестті тапсырмай-ақ бұрынғы жалақысын алып та жүре беруге болады. Дегенмен мұғалімдер мен оқушыларға ыңғайлы жағдай жасағаннан бұрын білім сапасына басымдық беру керек дейді ол. Бұл мәселе Алматыда тест тапсыру барысында қайтыс болған мұғалімнің оқиғасынан соң қозғалып отыр. Соңғы 4 жылда бірінші рет адам өлімі тіркелді. Осыдан кейін тестілеу орталықтарында алғашқы көмек көрсету үшін дәрігерлердің жұмысын бақылау күшейтіліп отыр. Министрліктің мәліметінше көз жұмған ер мұғалім гипертониялық ауруына байланысты емханада есепте тұрған. Осы қайғылы оқиғадан соң мұғалімдер қауымы біліктілік тестін алып тастауды сұраған-ды. Алайда министр педагогтардың білімін анықтайтын тесттен бас тартпайтынын мәлімдеді. Многие педагоги вообще предлагают систему аттестации отменить. Бұл мәселе біраз адамды мазалап жүр. Педагогтардың көбісі аттестацияны алып тастауды ұсынып отыр. Сол сияқты оқушылардан баға қоюды алып тастайық па деп сұрасақ, оларды қолдайтын еді. Жазғы демалысты тағы 3 айға сартайық деп бастама көтерсек, бәлкім қуана-қуана келісетін шығар. Еліміздің бас мұғалімі бұл мәселе бойынша үкіметте де айтқан болатын. Негізгі міндет балаларға сапалы білім беру. Ол үшін мұғалімдерге қатысты талаптар жоғары болуы тиіс. Аймағамбетов аттестацияны алып тастап, көпшіліктің алдында жақсы атты болу басты мақсатым емес дейді. Мен осы тестілеуді алып тастаймын десе, әрине де барлығы бөріктерін аспанға лақтырып қуанатыны түсінікті. Бірақ бізге бұндай арзан пиар қажет емес. Бізге ең қажеттілігі бұл білім беру сапасы. Бізге ең басты мәселе балалардың жақсы білім алу мәселесі. Сондықтан біз осы біреуге ұнау үшін, біреудің жаңағында тілін табу үшін осындай шешімдерді қабылдамаймыз. Ұстаздар аталмыш тестті 5 жылда бір рет тапсырады. Осылайша 5 жыл бойына қосымша ақы алады. Егер мұғалім өз пәнін жақсы білмесе, сәйкесінше тестті нашар тапсырады. Балаларға нашар білім береді дейді білім министрі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан.
Оралда көктемгі санитарлық айлығы одан әрғалай жалғасады. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Мирас Мүлкай мәлімдеді. Көктемгі санитарлық айлығы аясында Орал шаһары мыңдаған жас талтерекпен көбейет. Бұл туралы өткен сенбілік аясында белгілі болды. Жыл сайын жаппай отырғызылатын көшеттер күтімсіз қалып, қорап қалатыны белгілі. Облыс әкімі Ғали Есқалиевтің тапсырмасына сәйкес, сенбіліктерде көшеттерді отырғызу, оларды күтіп ұстау тәртібі қайта қаралды. Жаңа жүйені өткен аптада облыс әкімі Ғали Есқалиев өз тексеріп қайтты. Алдымен облыс әкімі қала тұрғындарымен бірге Батыр қыздар алаңында ұйымдастырылған көшеттер жәрмеңкесінде болып, шыршаның көшетін сатып алды. Одан соң дендер жоспарға сәйкес, лепесток тыным бағына барып, қарағайды егуге арналған орынға көшетті отырғызды. Алдағы уақытта көшетті күтіп ұстау бойынша келісім шартқа отырып, төлемін енгізді. Бұл қарапайым қадамдарды қаламыздың кез келген тұрғыны орындай алады. Осыған орай ағаш отырғызу акциясына қала тұрғындарда қатысуға мүмкіндік бар. Орал қаласында көшеттерді отырғызудың жаңа жүйесі туралы айтып өтсек. Махамбет университетінің ғылыми қызметкерлері Орал қаласының әр саябағын зерттеп, дендер жоспар әзірледі. Яғни қай саябақта қандай көшет отырғызу керектілігі анықталды. Қаламыздың тұрғындары мен қонақтары өзіне ұнаған көшетті сатып алып, дендер жоспарға сәйкес саябаққа тынымбаққа көшетті отырғызып, қаламыздың гүлденуіне үлесін қосалады. Отырғызылған теректің күтіміне енді алаңдаудың қажеті жоқ. Көшетті отырғызған әр азаматпен келісім шарт жасалатын болады. Егер отырғызылған көшетіңіз бірінші жылдан кейін күтімсіз қалып қойса, шартқа сәйкес төлем ақыңыз қайтарылады. Орал қаласының жасыл желегінің электронды мәліметтер базасы әзірленеді. Базаға тал теректі отырғызатын азаматтың аты-жөні, көшеттің орны, оның күтімі туралы мәліметтер енгізіледі. Ата кету керек, әр көшеттің қасында оны отырғызған тұрғынның есімі жазылатын тақташа орнатылады. Әлия Молдағұлы және Тайманов көшелері қиылысында орналасқан саябақта 210 ағаш түп отырғызылды. Осы аталған шара қалған саябақтарда да жалғасады. Орал онсыз да еліміз бойынша жасыл қала мәртебесі бар шаһар. Әр көктемгі дәстүр бойынша облыс орталығы жас көшеттермен толуда. Алайда бұл жолғы шараның орны бөлек. Енді қоршаған ортаның экологиясына бейжай қарамаған әр тұрғын өздерінің қалауы бойынша аулалар мен саябақтарға дендер жоспарға сәйкес ағаш отырғыза алады. Яғни қаламыздың гүлденуіне әркім өз үлесін қосады. Жас өскіннің жанына кімнің не еккен туралы мәлімет тақташаға жазылады. Алдағы уақытта арнайы келісім шарт жасалады. Отырғызылған теректің күтіміне енді алаңдаудың қажеті жоқ. Көшетті отырғызған әр азаматпен келісім шарт жасалатын болады. Егер отырғызылған көшеттеріңіз бірнеше жылдан кейін күтімсіз қалып қойса, шартқа сәйкес төлем ақыңыз қайтарылады. Бұл шара облыс әкімінің тапсырмасы аясында қолға алынып отыр. Ғалымдардың айтуынша, Оралдағы тал теректердің дені қуарып, қураудың сәл алдында. Олардың орнына жас көшеттер отырғызылуы тиіс. Биылғы жасыл қала акциясына ғалымдар да өз үлестерін қосуда. Қаладағы біздің жасыл желектерді бағалай келе, жағдайын, олардың көбінің үлкейгендігін, сосын түрлі құрамының, жалпы біз енді өзіміздің табиғатымызға сай, онша көп түрлі құрам жоқ екенін бәрін анықтадық, енді осыған дейін де көріп жүрміз. Содан кейін болашақта енді қазіргі жағдайда мына жер асты суы төмендеуде деп айтамыз, одан да басқа жағдайларға байланысты біздің жасыл желектерді әрмен қарай көбейту. Себебі мына біздің парктер қаладағы қалалық мәдени және демалыс саябағынан басқа парктердің жағдайлары негізі оншасын көтермейді. Айта кеткен жөн, Махамбет университетінің ғылыми қызметкерлері Орал қаласының әр саябағын зерттеп, дендер жоспар әзірлеген. Яғни қай саябақта қандай көшет отырғызу керектігі анықталған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркектелерін асы. Қымбатты телекөрермендер, апталық ақпар сараптамалық бағдарламасына келіп түскен осы аптадағы жаңалықтар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамын эфирде амандықпен жүздескенше. Ал қазір әдеттегідей сөз кезегін әріптесім Айдос Мәлігұлына беремін. Армысыздар, бұл қауіп қатер айдары. Батыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі бір жылда 36 қылмыстық іс тіркегенін айтты. Оның 66% жемқорлыққа қатысты. 39 адам сотталған. Жең ұшына жалғасқан жемқорлықтың әлі күнге жолының кесілмей тұрғанын осыдан анық көруге болады. Бір жыл ішінде облыс аумағында 39 азамат мемлекеттік қаржыны жымқырды және жемқорлыққа жол берді деп сот алдында жауапкершілікке тартылыпты. Қылмыстық істердің кесірінен мемлекетке 216,2 миллион теңге шығын келсе, күні бүгінге дейін сол қаражаттың 83% мемлекет меншігіне қайтарылыпты. Осыған байланысты бұдан былай облыста жемқорлықтың салдарымен емес себебімен күреспек. Енді мамандар қылмыстың алдын алу үшін білек сыбана жұмыстанбақ.
Жалпы был үлгілі базлық бағыт төрт топтан тұрады. Ол бірінші сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтау, екіншісі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою, үшінші сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, төртінші квази мемлекеттік сектордағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Абай болайық. Қаламызда қалта ұрылары қаптауда. Облыста жыл басынан бері 8 қалта ұрлығы тіркеліпті. Олардың үшеуі аялдамаларда, екеуі қоғамдық көліктерде, қалғандары дүкендер мен сауда орталықтарында орын алыпты. Қаламыздағы дүкендердің бірінде теріс ойын жүзеге асырмақшы болғандардың бірі бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Аталған факт бойынша жедел іздестіру жұмыстары жүргізіліп, күдікті ұсталды. Енді ескертейін, адам көп жиналған орындарда, оның ішінде тығыз орналасқан қоғамдық көліктерде сақ болыңыздар. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында 1977 жылы туған қала тұрғын анықтап ұстады. Ұрланған мүлік тәркіленді. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188 бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Екі күн ішінде мас жүргізуші жедел алдын алу іс-шарасы барысында 1284 құқық бұзушылық тіркеліпті. Соның ішінде мас жүргізушілер азаяр емес. 14 жүргіншіз жүргізуші анықталған. Оған қоса бір адам басқару құқығы жоқ бола тұра темір тұлпарды тізгіндепті. Ал жылдамдыққа жаны құмар 289 жүргізуші желдей жүйткіп қауіпсіздік талаптарын бұзған. Барлық фактілер бойынша хаттамалы толтырылып, көліктері айып тұрағына қамалды. Қауіпсіздік белдігін пайдалану бұзған үшін 139 жүргізуші, маневр жасау ережелерін бұзған үшін 76 жүргізуші, авариялық жағдайды туғызған үшін 3 жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылды. Сондай-ақ жаяу жүргіншілер мен басқа да қатысушылардың жол қозғалысы ережелерін бұзу фактісі бойынша 181 факті тіркелді. Арнайы тұраққа осы автокөлік қойылды. 2 тонна балықты заңсыз аулау бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Оқиға Деркөл кентінде тіркелген. 1973 жылғы азамат «Газель» маркалы автокөлігін басқарып, жол апатына ұшыраған. Полиция қызметкерлері көлікті тінту кезінде 26 полиэтилен пакетке салынған тиісті құжаттары жоқ табан мөңке оңғақ балықтарын анықтады. Оның жалпы салмағы 2 тонна 504 килограммды құрады. Сондай-ақ 12 сәуірде Орал Саратов тас жолында 1991 жылғы жүргізуші басқарған жалған ресейлік номері бар «Газель» маркалы автокөлік ұсталды. Ондағы көлік иесі де тиісті құжаттарсыз жалпы сомадағы 3 тоннадағы асатын 66 қап мөлшерінде ұсақ тұқымды балықты тасымалдағаны белгілі болды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 196 бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қазіргі уақытта облыс аумағында Бекіре 2022 жедел алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Оның мақсаты балық және балық өнімдерін заңсыз шығаруды, тасымалдау, сатып алу, өткізу және сату фактілерін болдырмауға бағытталған. Оралда атышулы қылмысқа қатысты тың деректер анықталды. 8 наурыз күні облыс орталығындағы андеграунд дәмханасының алдында өлімші болып сабылған әйелдерге жайлы ақпарат шықты. Оқиғаның суреттері әлеуметтік желіде толып жүр. Белгілі болғандай, жәбірленушілер халықаралық әйелдер күнін ойын-сауық мекемесінде тойлаған. Мамандардың айтуынша, әйелдер кафеден шығар кезде күзетшімен сөзге келіп қалған. Кейін ол өзіне дөрекілік танытқан нәзік жандылардың сазайын берген. Салдарынан жәбірленушілердің бірі жабық ми жарақатын алған. Қазіргі уақытта қос тарап бір-бірін таниды. Егерде жәбірленуші тараптың қойған талабы орындалатын болса, татуласуға мүмкіндік бар. Онда қылмыстық іс қысқартылады. Енді тілсіз жаудан келетін өрт оқиғаларына тоқталып өтейін. Шыңғырлы ауданының Ащысай ауылдық округі Мырзақора елді мекенінде өрт сөндіру бекетінен 30 шақырым жерде 4,5 тонна пішенмен 2 шаруашылық құрылысы отқа оранған. Өрт 225 шаршы метр аумақты қамтыған. Және бір оқиға Самара-Шымкент жолы теректі ауданы Ұзынкөл ауылы тұсында автокөлік өртенген. Орал қаласында да Алматы көшесі 109-да бір мекен жайында 5 қабатты үйде де өрт болды. Бірінші қабаттағы пәтерде жеке заттар жанды. Оқиға орнынан пәтер иесі 62 жастағы ер адам құтқарылып ауруханаға жатқызылды. Алдын ала болжам бойынша өртті шығу себебі отты қолданудағы абайсыздық салдарынан шыққан. Қазіргі таңда өрттің орнында Шыңғырлау аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері жұмыстануда, яғни өрттің себебі шығын өрттен келген және кінәлі тұлғалар анықталуда. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келіп тіркелген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар ағайын.